бетнен 1 метрге көтеріліп, Стокгольмның жандағы арналар арқылы Кандела P12 электр паромы ұшады. Бұл кеме су қоғамдық көлігінің жаңа дәуірін бастауда. Қозғалыс кезінде паром 3 су асты қанатынан жоғары көтеріледі. Осылайша судың кедергісі төмендейді және кеме сағатына 55 шақырымға дейін жылдамдықты дамыталады. Қазір бұл электропаромдары арасындағы ең жоғары көрсеткіш. Бұл әлемдегі алғашқы су астындағы электрлік жолаушылар кемесі. Осы дизайнның арқасында қуат тұтыну шамамен 80%-ға төмендейді. Ұзақ қашықтықты жоғары жылдамдықпен жүруге болады. Бұл дәстүрлі кеме корпустарымен мүмкін емес болар еді. Кеменің круиздік жылдамдығы сағатына 46 шақырым, ауқымы 90 шақырым. Максималды жылдамдықта ол 75-ке дейін төмендейді. Сіз автомобильдерге арналған құрылғылардан зарядтай аласыз. Бұл зарядтау инфрақұрылымын құруды жеңілдетеді. Паром қозғалысы кезінде борттық компьютер қанаттардың орналасуын үнемі реттейді. Осылайша тегіс жүруге қол жеткізіледі. Кеме биіктігі 2 метрге дейін толқындарды жеңе алады. Паром әзірге тестілеуден өтіп жатыр, бірақ келесі жылдың шілдесінде пайдалануға беріледі. Ол жолаушыларды Эккердегі Стокгольм қаласының орталығынан және кері қарай тасымалдайды. Бір бағытта жүру уақыты 25 минутты алады. Кәдімгі қоғамдық көлікпен 1 сағатқа жуық жүру керек. Су артериялары көлік жолдарының ең көне түрі, бірақ біз оны ұзақ уақыт бойы елемедік. Кеменің ұзындығы 12 метр, ені 4,5, салмағы 9,5 тонна. Өндіруші 3 нұсқасын шығарады. Шаттл 30, жолаушыға бизнес 20, Voyager 12 жолаушыға арналған. Бағалар 1 миллион 700 мың еуродан басталады. Кениядағы бұл вилла үнді мұхитының жағалауында орналасқан. Ол мұнда елге сапары кезінде патша Чарльз 3-ші және патшайым Камиланың осында тұрақтауымен танымал. Мұнда жарты сағат ішінде Момбаса порт қаласынан жетуге болады. 5 бөлмелі және жуынатын бөлмелі вилланы 2-ші қарашада британдық король мен патшайымның келуін күткен сарай қызметкерлері таныстырды. Оны 2016 жылы Кениядан келген голландиялық дизайнер Эрвин Оверкамп жобалап салған. Бұл скандинавиялық стильдегі заманауи функционалды отбасылық үй. Ол 750 шаршы метрлік жасыл учаскеде орналасқан. Вилланың өзі биік ағаштардың астында жасырылған. Террасалар күннің батуына керемет көрініс береді. Менің ойымша, олар бұл жерді қауіпсіздігіне, құпиялылығына және табиғатына байланысты таңдады. Король Карл 3-ші және королева Камилла Момбастағы кездесулер мен іс-шаралардан кейін қатты жауына осында келді. Олар түнді үйдің жоғары солтүстік қанатында оқ өтпейтін жатын бөлмеде өткізді. Бөлмеде тау жотасы мен шексіздік бассейніне қарайтын балкон бар. Менің ойымша, біз мұнда корольдік отбасы мүшелерін қабылдай аламыз және бізде барлық ыңғайлылықтар бар. Жоғарыда оқ өтпейтін фантастикалық жатын бөлме бар. Иә, біз олардың қажеттіліктерін қанағаттандырамыз деп ойлаймын. Монархиялық отбасы мұнда бір тәуліктен аз уақыт өткізді. Дизайнердің айтуынша, король мен патшайым вилланың тұрақтылығын жоғары бағалаған. Жоғары мәртебелі қонақтар архитектураның қаншалықты әдемі болғанын атап өтті, сондай-ақ тұрақтылығы үшін мақтады, өйткені бұл үй тек күн энергиясымен жұмыс істейді. Бұл оның пікіріне қатты әсер етті. Қазір уақытта бұл үй Кенияның марқұм бизнес магнаты Крис Кирубидің мұрагерлеріне тиесілі. Мерекелік және сиқырлы атмосфера ұлы Устюктегі Аяз Ата ауылын қоршап алды. Ертегі кейіпкері туған күнін сонымен бірге өзінің туғанына 25 жыл толуын атап өтеді. Оны құттықтауға Санкт-Петербордан, Якутиядан, Алтайдан және тіпті Белоруссиядан келген әріптестері келді. Ол мені шақырды, мен өте қуаныштымын. Ол да менің қуанышыма келеді деп үміттенемін. Аяз Ата өзіне арналған ыстық тілектерді тыңдап, сыйлықтар табыстады. Көптеген сыйлықтар мен жақсы көңіл күй, барлық балалардың көздері жарқырауда. Бұл мен үшін ең үлкен сыйлық. Аяз Атаның туған күні 18-ші қарашаға сәйкес келеді. Вологда облысында ұлы Устюкте алғашқы аяз келеді, алғашқы қар жауады. Біз сіздермен бірге 18-ші қарашада нөлден төмен температура болғанын көреміз және алғашқы қар жауады деген сенім бар. Минусовая температура, идет первый снежочек.
Солтүстік Корея тыңшы спутникті орбитаға сәтті шығарғанын айтты. Ол зымыранды 21 қарашада кешке ұшырды. Жапон префектурасында Окинава дабыл жариялады. Кейінірек ол жойылды, өткені зымыран тынық мұхитына қарай ұшып кетті. Бұл Пхеньянның орбитаға тыңшы спутникті шығаруға бағытталған бір жылдағы үшінші әрекеті. Алдыңғылары сәтсіз аяқталған еді. Солтүстік Корея бұл жолы жетістікке жете ала ма, жоқ па, әлі белгісіз. Мұны қазір АқШ әскери күштері анықтап жатыр. Жапония премьер-министрі Пхеньянның әрекетін айыптауда. Мұның мақсаты спутникті ұшыру болса да, баллистикалық зымырандарды пайдалану Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің қарарларын анық бұзады. Бұл біздің халқымыздың қауіпсіздігіне қатысты өте маңызды мәселе. Солтүстік Корея бұған дейін Жапонияға алдағы бір жарым аптада барлау спутнигін ұшыруға ниетті екенін хабарлаған болатын. Оңтүстік Корея әскери күштері Корея Халық Демократиялық Республикасын бұған жол бермеуге және Біріккен ұлттар ұйымының қарарларын сақтауға шақырды. Енді ұшырылымға жауап ретінде Сеул Корей түбегіндегі әскери шиеленісті азайтуға бағытталған келісімді ішінара тоқтатуға шешім қабылдады. Құжатқа 2018 жылдың қыркүйегінде қол қойылды. Бұл біздің ұлттық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін қажетті қадам және ең аз қорғаныс әрекеті. Сонымен қатар бұл біздің заңдарымызға сәйкес негізделген шара. Оңтүстік Корея тұрғындары Пхеньянның әскери саясатына алаңдауда. Егер Солтүстік Корея Оңтүстік Кореямен қақтығыс жағдайында әскери күшін күшейтсе, онда біздің ел Жапониямен және АқШ пен одан да тығыз ынтымақтастықта мұқият дайындалу керек. Корей Халық Демократиялық Республикасы өзінің ұшырылымымен Оңтүстік Кореядан озып кетуге тырысты. Ол 30 қарашада өзінің алғашқы әскери барлау спутнигін орбитаға шығаруды жоспарлап отыр. Егер Пхеньянды ұшыру сәтті болса, онда ол АқШ, Жапония және Оңтүстік Корея әскерлерін қашықтан бақылай алады. Осылайша ол одан да көп тыңшы спутниктерді ұшыруға уәде береді. Кейбіреулер үшін сұлап тақтасы жай сервенде құралы болғанмен спортшылар үшін орны ерекше екені сөзсіз. Тайланд шығанағы жағалауда адреналин күйшертіп, эмоциялар төгілетін еске кезуде. Әлем чемпионатында 52 елден 100 деген спортшы бақ сынауда. Жарыс 3 номинация бойынша өтеді. Техникалық жарыс, спринт және алыс қашықтыққа жүгіру. Техникалық жарыста әйелдер арасында испаниялық Эсперанса Барерас бірінші орын алса, ерлер арасынан АқШ-тан келген Коннор Бакстер жеңіске жетті. 15 шақырымдық жарыста Эсперанса Барерас мәреге бірінші келді. Оның үстіне ол өткен жылы осы кезең бойынша алтын алған. Ерлер арасында француз Нуак Гарю жеңімпаз атанды. Дәл осы француз спортшысы 200 метрлік жарыста бірінші орын алған болатын. Әйелдер құрамасын америкалық Сэшлер Вебстер жеңді. Чемпионатты тік есуден халықаралық каноэ федерациясы ұйымдастырды. Алғашқы турнир 2019 жылы Қытайда өткен болатын. 2020 жылы пандемияға байланысты үзілістен соң Венгрия мен Польшада чемпионат өткен еді. Көшеттерді сақтап қалу Канберра үшін өте маңызды. Австралия астанасының дамуы аймағындағы жағдай мүлдем басқаша. Ол жергілікті тұрғындарды алаңдатып отыр. Соңғы айларда қала әкімдігі ағаш отырғызу жоспарының 1/3 бөлігін ғана аяқтаған. Оған себеп ауа райының қолайсыздығы мен жұмысшылардың жетіспеуі. Ереже бойынша аймаққа бейімделген көшеттер қажет. Атап айтқанда, Канберрада судың көп мөлшеріне де, құрғақ кезеңдерге де, аязға да төтеп бере алатын ағаш отырғызу керек. Қала әкімшілігі 2045 жылға қарай Канберра жерінің 30% ағаш көлеңкесімен жабылатынына қол жеткізуге уәде береді. Жоспар іске асырыла бастады. Біз 4 жыл ішінде 54 мың ағаш отырғызуға міндеттеме алдық. Ал олар қала бойынша ағаштар отырғызылады деп уәде беріп отыр. Біздің орманға жаңа ағаштарды отырғызу керек, соның ішінде ескі қала маңындағы аудандарда. Әкімшілік сонымен қатар жасыл аймақтарды қорғайтын заңдарды әзірлеуде. Шетелдік мамандар өртті сөндіру үшін Боливияға ағылып жатыр. Бұған дейін ел президенті халықаралық көмек сұраған болатын. Қазірдің өзінде Венесуэладан 30 өрт сөндіруші келді. Франциядағы 100 адам жіберуге уәде етті. Боливияның солтүстігін қатты өрт шарпыт. Амазонканың 3 миллион гектардан астамы қазірдің өзінде зардап шекті. Өкінішке орай шығын көп. Көптеген үй, жайылымдар, егінге зиян келді.
Кибер қауымдастықтар орманды өртеумен айналса да оны реттеу қиын тиімді ережелерді қолдану және өрт санын түбегейлі азайту үшін біз бәрін мұқият талдаймыз. Боливияның қоршаған ортаны қорғау министрлігінің соңғы есебіне сәйкес қараша айында 127 мыңнан астам өрт анықталды. Синоптиктардың болжамы көңіл көншітпейді. Жақын күндері өңірде аптап ыстық болады, сондықтан өртке қатысты жағдай күрделі болып қалады. Кепілге алынғандарды босату туралы келісім Израиль әскери министрлер кабинетінің отырысында талқыланды. Бұған дейін Хамас пен 7 қазанда топ тұтқындалғандардың бір бөлігін босатуға мүмкіндік беретін ықтимал келісім туралы хабарлаған. Сонымен бірге кездесудің алғы сөзінде Израиль барлық мақсаттарына жеткенше соғысты жалғастыратынын атап өтті. Ал ақш ресми өкілі келісім 4 немесе 5 күндік атысты тоқтатуды құптайтынын айтты. Егер мақұлданса, бұл бомбалаудың 6 аптасындағы алғашқы үзіліс болады. Мәміленің егжей-тегжейі әлі ашылмады. Нетаньяху бұл Израильге Хамасқа қарсы күресті жалғастыруға мүмкіндік беретіні қиын, бірақ дұрыс шешім болатынын атап өтті. 63 жастағы израильдік Гилад үшін бұл жақсы жаңалық. Оның ұлы мен әйелі, олардың 3 және 8 жастағы 2 баласы, анасы, нағашы әпкесі және келінінің 12 жастағы жиені, яғни айтқанда 7 туысы Хамастың қолында қалды. Бұл күндері оның қандай күй кешкенін ешкім түсіне алмайды, дейді. Балаңыз көрпе астында, төсекте ұйықтаудың орнына жер астында, терең туннельде жатыр деп елестетіп көріңіз. Өзімді ұйықтататын таблеткалардың көмегімен кем дегенде 4-5 сағат қана тыныштандыруға мәжбүрмін. Йордан өзенінің батыс жағалауындағы палестиналық отбасы жақын арада ұлын көруге үміттенеді. Жасөспірім тамыз айында тұтқындалып өткен айда 6 айға түрмеге жабылған. Енді ол сауда келісім аясында босатылады деген үміт бар. Мен барлық тұтқындардың жасына қарамастан босатылғанын, сондай ақ жылдар бойы түрмеде отырғандардың, ауыр қылмыстар үшін сотталғандардың, әйелдер мен балалардың босатылғанын қалаймын. Келіссөзге араша болған Катар ресмилері, сондай ақ ақш, Израиль және Хамас бірнеше күн бойы келісімге қол жеткізілетінін айтты. Бұл 50 израильдік кепілді, негізінен әйелдер мен балаларды, 150 палестиналық тұтқынға айырбастауды және соғыс қимылдарын 4-5 күндік үзіліспен қамтиды, дейді дерек көздер. Үзіліс гуманитарлық көмектің Газаға жетуіне де мүмкіндік береді.